Адамдар табиғатына қарай бірнеше типке бөлінеді. Әркім өзінше өмір сүріп, қарым-қатынас жасайды. Мысалы, бір адамдар тек бір күндігін ойлайды. Зерттеушілердің пайымынша, олар бірінші типке жатады. Жаңа заман ағымына сай өмір сүремін деп, түнгі клуб аралап, әр нәрсеге себепсіз ақша шашып, өмірінің біраз жылын текке өткізіп алады. Алайда ондай жандар саналы түрде өспеген адамдар қатарына жатады. Бұл типтегі адамдар көбіне әр нәрсеге еліктегіш келеді. Ал екінші типтегілер сыйластықты бағалай біледі. Олар күнделікті думанды жақсы көрмейді. Үнемі өзін түсінетін, жақсы көретін, сыйлайтын жанды ойынан тастамайды. Оған көмектескісі келіп, жан ашып тұрады. Соның көңілін табуға барын салады. Алға биік мақсат қойып, соған жетуге талпынады. Үшінші типті адамдар үнемі есеппен жүреді. Майда шүйде болмашы дүниелердің барлығына мән беріп қарайды. Өз есесін жібермеуге барын салады. Сыйға сый, сыраға бал деген ұранмен өмір сүреді. Негізі тұлға 5 күн жалғанның мәні сіз бен біз деген сыйластық екенін ұғынып, үнемі өзін жетілдіріп отырғаны дұрыс.